Біздің қоғамда қолдан тұлға жасау үрдістері белең алып отырғаны жасырын емес. Шариғатта бұл туралы не айтылған? Бисмиллахиррахманиррахим, алхамдулиллах, вассалату аля набиина. Қазіргі таңда пиар деген дүние бар. Адамдардың санасын жаулау үшін, жақтастарды табу үшін көп жағдайда сондай бір солар үлгі тұтатын адамды қолдан жасау деген дүние бар. Бұл шариғатта жалпы жасандылықты құп санамайды. Жасандылық ол екі жүзділікке алып барады. Адам шынайы болған кезде ғана ол белгілі бір қияли әлемде емес, шынайы ақиқатпен өмір сүру мүмкіндігі көбейеді. Сондықтан бұл әр жасандылық болсын, оның барлығын арты шолақ болатындығы мәлім. Шынайы жастарға немесе елге үлгі тұту үшін ол әрине шынайы адам болған жақсы. Өйткені қазір әлеуметтік желінің өзінде де таң қалып бейне бір алдымыздағы бағдар болып алып бара жатқан жұлдыздың сөніп қалғандай болып жатқан жастарға мәлім болып жатыр. Кейбір үлгі тұтып әр сөзін мәселен айтып соның сол секілді болса екен деп жүрген адамдардың бейәдеп әрекеттерін көрген кезде жастар таң қалып қалады. Сондықтан үлгі тұтатын адам ол шынайы адам болу керек. Ол қолдан жасалған әрине ұзаққа бармайды. Оның бір шетінен біздің исламда бар нәрсе шынайы болғанын қалайды. Шынайылық болған жерде ғана ол адам белгілі бір жетістікке жетеді. Оның мүддесіне жетеді, мұратына жетеді. Сондықтан шынайылық ол бірінші кезде. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ад-дину насиха, дін насихат деп айтқан хадисі бар. Не соны біз арабшадағы насихат сөзін біз қазақшада насихат деп аударамыз. Бірақ сол насихат деген сөздің негізгі мағынасы шынайылық деп келтіріледі. Дін шынайылық дейді. Сонда кімге шынайылық болу керек деген айтады? Адам өзімен жаратушының арасында шынайы болу керек, өтірік жасамау керек. Өтірікке негізделмеу керек. Пайғамбарымен өзінің арасы шынайы болу керек. Басшысымен шынайы болу керек. Және де басқа мұсылмандармен де шынайы болу керек дейді. Дін осы дейді. Міне осы шынайылықтардың ішінде мұсылманның адамның жалпы басшымен ара қатынасында шынайы болуы деген дүние бар. Бұл шынайылықта жаңағыдай жағымпаздық болса, немесе көзбояушылық болса, ол әрине бірінші кезекте сол адамның өзіне зиян тиеді. Оның салдарын зиян бірінші өз тартады. Сондықтан басшының ара қатынасында ол шынайы болу керек. Асыра сілтеуге барып, жаңағыдай асыра мақтап, титтей істеген бір ісін осындай бір керемет дүние болды, бұдан артық жасау мүмкін емес еді деген секілді асыра сілтеушілікке артық өтірік мақтауға алып бармау керек. Шынайы баға берілу керек.